Сәлем, сәлем достар, қалайсыздар? Біздің арнаға біз қонаққа келе жатырмыз. Қазір біз оларды аңдитын боламыз. Достар, біздің арнадағы Кәусар, Іңкәрларға осындай әдемі подарочный набор алдық. Мына жаққа тәттілерін алдық, и мына жаққа мороженое алдық. Осы ностальгияны қатты жақсы көреді, ленгерский ностальгияны. Ал достар, мына кеше мына Альбинаның очкиіне қараңыздаршы. Подругасы сыйлап кетіпті кеше. Кім берді? Тамикош. Тамикош саған таға бер деді ма? Иә. Тамикош өзінің құрбысына естелік болсын деп өйстіп очкиін подаркілеге беріп кетті. Как приятно. Тип-титі екі бөпе бір-біріне сыйлық жасауды біледі ғой. Қараңыздаршы, өзіміз таң қалып қалдық қой кәдімгідей. Иә, міне достар, мына екі қызды күтіп тұрдық. Машиналар кіріп кетті және біз оларға айттық. Үшеуі жоқ. Ақбота, Жансая, Аяла, мамасымен төртеуі қалаға магазин аралап кетті деп айта салыңдар деп. Сонымен жаңа звондасақ, настроениялар жоқ дейді екі қыздың. Күшті пранк жасадық, ә? Ал енді олар сол жақта бізді жоқ, келмейді деп ойлап отқан кезде біз не істейміз? Аңдимыз. Кеттік. Жүріңдер. Анау машинаның артына қарай тығылып болсай тез-тез. Машинаның артына тығылып терезеден көріп қоймасын. Аха. Жүр, енді ана жаққа қарай жүгіреміз. Бол, бол, бол. Жүгір ана есікке қарай. Бол, есікке қарай жүгір, жүгір, жүгір. Ой, достар, күшті болайын деп жатыр. Болса, бол, тез, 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 тез. Жай, сықырлатпа, сықырлатпа. Үйде қонақтар көп, достар, қарасаңыздаршы. Бізді келеді деп дайындалып жатыр. Тығыл, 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 тығыл. У, шу болып жатыр. Ой, қимылдама, қимылдама. Достар, мына жақтан бір кісі шығып қалды жаңа. Мама, қашан келеді қонақтар? Ойбай, ойбай, тығыл, тығыл. Тығыл, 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 тығыл. Жүгір, жүгір. Лестница бар ана арада. Лестница, лестница. Гүлдердің арасы, гүлдердің арасы. Қашын, қашын, қашын. Тығыл, тығыл, тығыл. Тығыл, тығыл. Кеттік, кеттік, кеттік. Ойбай. Танаш, танаш. Іңкәр, қалайсың? Ойбай, ойбай. Шулама. Неғып жатсың, жалғыз өзің? Тық бізді, тық, босай, босай. Кәусарға көрсетпесе бізді. Қайға тығылсақ болады? А? Неғып настроениең жоқ? Неғып настроениең жоқ? Бізді келмейді деп айтты ма? Алтыным. Бізді келмейді деп ренжіп қалдың ба не? Ойбай, тығыл. Тығыл ана жақта. Ойбай, ана жақта тығылыңдар. Кәусар ары бері өтіп жүр. Кім бар үйде? Қонақтар келіп жатыр ма? Оля, күшті жерге тығып қалды біздің Ақбота. Уау, күшті. Мен қазір ана жақты бір көріп келейін. Отыра тұрыңдар. Бұл жақта қыздар жоқ екен, достар. Қыздар, Кәусар жоқ бұл жақта. Кеттік екінші этажға, екінші этажға кеттік. Бірінші этажда жоқ, Кәусар жоқ бұл жақта. Кеттік, давайте. Бол, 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 көріп қояды қазір. Жай, жай, жай. Достар, Кәусардың бөлмесі қаяқта? Қаны? Өзі жоқ па не? Ол қаяқта сонда? Мынау Кәусардың бөлмесі екен. Түф. Жаңа сыйлықтарды мына жерге қойып қойса әдемі қылып. Өзіне ханшайым бокс алдық. Ішінде салфеткасы бар, басқасы бар. Енді біз нарада отырамыз. Бар, Іңкәр, Кәусарды шақырып кел енді. Жүгір. Жүгір. Қызық болады қазір, иә? Біз күтіп отырмыз, тосын сый жасайын деп тұрмыз. Бадам дейміз қазір. Білмеймін қашан келетінін. Достар, қызық болып жатыр. Өзімізге де қызық болып жатыр. Бөлме ыстық екен, ә, бұл жағы. Бірінші этаж кәдімгідей салқын, жаурайсың, екінші этажға шықсаң ыстықтайсың. Еще не бассейн соғып қойыпты. Бұл жақта да рахаттан бассейнге түсетін болыпсыңдар ғой. Негр болып десеңіз. Иә. Негрдің көкесі енді боласыңдар. Келді, Кәусар келді, Кәусар келді. Дарам! Не қылды? Уа! Не қылды? Ұялып тұрсың ба? Ренжіп қалдың ба бізді келмейді дегенге? Болды. Біз келеміз, әне, келеміз. Ал құшақтасыңдар. Әні, достар, біздің арна, Кәусар, Іңкәр өткенде Анеля мен Аянаны күтіп алған болатынбыз Ақботаның үйінде. Енді бүгін біздің арнаға қонаққа келдік, екі ханшайымды аңдып үйіне, иә? Бүгін мен Кәусардың біздің арна каналының үйіне келдік, иә? Үйінде жақында ремонт болды, өте әдемі қылып кетті. Қазір үйде қонақтар бар, жүр кеттік. Қонақтар отыр, осындай күшті қылып дастархан жайып қойған. Әдемі қылып. Күшті, кеттік. Осындай әдемі болып тұр. Жүр, Кәусар. Мына шетте әдемі гүлдері бар. Сіздерге обзор жасап кеттім ба үйлеріне. Әлі жөнді бітпеген бірақ ремонт, иә? Әлі біткен ба? Біткен ғой. Бірақ әлі жөнді бітпеген. Кеттік. Мына жақта, мына жақта не еді? Кепешегі, лестница. Кеттік. Екінші этаж көрсетемін. Мына жақта, короче, пердесі. Күшті, мына жақта даланы көресің, бірақ жауып қойыпты. Екі қабат таптым. Мына жақта негізі жанатын бола ма кепешек? Иә. Светті жағайық. Бәсе. Мына жақта, короче, мына жаққа телевизор қояды, телевизорный зона ғой, короче, иә. Мына жақта дивандары, бұл екінші этаж полный, балдардікі. Балдар болғанда өздерінікі. Мына жақта Кәусардың комнатасы. Иә. Мына жақта біз жаңа подарка бердік. Осындай әдемі, иә, ханшайым бокс бердік. Кеттік енді. Мына жақта заңғардың бөлмесі. О, күшті екен. Компьютері бар. Иә. Біз қысқаша осы жер ұмытырып кетті ғой үйіне. Біз келеміз, келеді деп ауылдан сәлем жүр. Күшті қылып бассейн жасап қойыпты жүр. Іңкәр сіңілі, иә? Кәусардың сіңілі, кеттік жүр. Кәусарлардың үйіне ең ұнағаны осы гүлдер жері. Гүлдерді күшті қылып осындай жерлерге қойып қойған. Прям гүлдер маған қатты ұнайды еще. Вау, тола гүлдері. Короче, кіре берісі. Әдемі. Кеттік. Далада 1045 тапчике, короче. Мына жақта бассейні. Бассейні дәу бассейн ғой. Короче, мынандай да, бірақ терең емес. Ақботалардікі мынандай да кішкентай болады, бірақ терең ішіне кірген. Күшті, бірақ сулары қараңдар. Вау, өйстіп істесең күшті шығады ше. Вау, сулары мөлдір, бүгін толтырыпты, иә? Иә. Үйлерінің артын көрсетейік. Жүр, үйлерінің арты қандай екен? Біз үйлерінің артын көрген жоқпыз. Отыз общем көрдік. Үйлерінің арты просто осындайлар екен. Бұл жоқ екен. Иә. Өте күшті болып тұр. Иә. Үйлері бізге ұнады, 10-нан 10. Тілеріңді беріңдер. Ал, сау бол айтамыз ба? Ке. Достар, каналға тіркеліп, біздің арна каналына да тіркеліп алыңыздар. Ақбота мен анасы, және де Жансая Еркінбекқызы, және де Ауылдан сәлем каналына тіркеліп алыңыздар. Лайк басып, достарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Сау болыңыздар!